Біздің арнаның тілшілері көктемгі су тасқынын ұдайы назарда ұстауда. Құтқарушылардың соңғы берген ақпараты бойынша қазір Былғары зауыт ауданында 380 адам 73 бас мал қауіпсіз жерге шығарылды. Бүгінде мұнда қызыл су 115 үйді басқан. Ал Заречный кентіне келер болсақ, мұнда тасқынасына 28 баспана қалды. Қауіпсіз аймаққа 35 адам мен 63 бас үй жануары көшірілді.